Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі номер 4-ші дәрісіміздің тақырыбы – материалдық нүктенің динамикасы. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ – табиғаттағы әсерлесу күштері – гравитациялық және электромагниттік әсерлесу. Екінші сұрақ – масса дененің ілгерілемелі қозғалыстағы инерттік қасиетін сипаттайтын шама. Үшінші сұрақ – Ньютонның динамика заңдары. Төртінші сұрақ – релятивистік бөлшек массасының жылдамдыққа тәуелділігі тыныштық массы. Бесінші сұрақ – релятивистік бөлшектің импульсы және қозғалыс теңдеуі. Динамика – денелердің өзара әсерінің олардың механикалық қозғалысына әсері қарастырылады. Динамиканың негізгі міндеті – қалауымызша алынған уақыт мезетіндегі еркін денені белгілі бастапқы орнына, бастапқы жылдамдығына және денеге әсер ететін күш бойынша анықтау болып табылады. Еркін оқшауланған дене деп, қандай да бір басқа денелер, не өрістер әсер етпейтін денелер аталады. Қатты дененің ілгерілемелі қозғалысы зерттеу кезінде дененің инерция центрінің қозғалысы қарастырылады. Ньютонның бірінші заңы. Кез келген материалдық нүкте өзінің тыныштық не бір қалыпты түйсікті күйін осы күйді басқа сыртқы әсерлер өзгерткенге дейін сақтайды. Еркін материалдық нүкте тыныштықта болатын немесе түйсікті бір қалыпты қозғалатын санақ жүйелерін инерциялық санақ жүйелері деп атайды. Еркін материалдық нүктенің инерциялық санақ жүйесіндегі түйсікті және бір қалыпты қозғалысы инерциялық қозғалыс деп аталады. Екі материалдық нүкте не еркін дене деп өзінің қозғалыс жылдамдығын сақтамайтын санақ жүйелері инерциялық немес санақ жүйелер деп аталады. Инерциялық санақ жүйелеріне қатысты үдеумен қозғалатын санақ жүйелері инерциялық емес санақ жүйелері болып табылады. Материалдық нүктеге не денеге басқа денелер не өрістер тарапынан болатын механикалық әсердің өлшеуші болып табылатын физикалық шама күш деп аталады. Егер күштің модулі, бағыты және түсу нүктесі берілген болса, күш толық анықталған болады. Бойымен күш бағытталған түзу күштің әсер ету сызығы деп аталады. Күш әсерінің нәтижесінде берілген дене жылдамдығын өзгертеді, яғни үдеу алады және деформацияланады. Қазіргі заманда физикада әр түрлі әсерлерді төрт типке жатқызуға болады. Гравитациялық өзара әсер, электромагниттік өзара әсер, күштің өзара әсер, атом ядроларын құрайтын бөлшектер, сондай-ақ мезондар мен гиперондар арасында болады. Әлсіз әсерлер кейбір элементар бөлшектердің түрлену процестерін сипаттайды. Күш сандық сипаттама ретінде тек гравитациялық және электромагниттік өзара әсерлерді бағалауға мүмкіндік береді. Кеңістіктің өте кішкентай аймақтары мен күшті және әлсіз әсерлер бірігетін процестерде түсу нүктесі, әсер сызығы, олармен бірге күш ұғымының өзі мағынасын жояды. Механика есептерінде гравитациялық күштер және электромагниттік күштердің екі түрі серпімділік күштері және үйкеліс күштері есепке алынады. Дененің жерге тартылу салдарынан денеге түсіретін күшін ауырлық күші деп атайды. Ауырлық күші дененің қозғалысына тәуелсіз, әрқашан дененің массасына тура пропорционал, яғни mg-ға тең болады. Дененің жерге тартылу салдарынан тірекке немесе аспаға түсіретін күшін салмақ деп атайды. Дене түзу сықты бір қалыпты қозғалған жағдайда салмақ mg-ға тең болады. Ал дене тік жоғары а үдеумен қозғалған жағдайда дененің салмағы mg-ға артады, яғни p тең mg плюс ma. Ал егер дене а үдеумен тік төмен қарай қозғалатын болса, онда оның салмағы mg-ға кемейді, яғни p тең mg минус ma болады. Денелердің кез келген көлемі мен пішінін өзгертуін деформация деп атайды. Деформация серпінді және серпінсіз болып екіге бөлінеді.
Егер денеге әсер ететін күштің әсері тоқтағанда, дене бастапқы күйге қайтып келетін болса, мұндай деформация серпімді деп аталады. Егер күштің әсері тоқтағанда, дене бастапқы күйге қайтып келмейтін болса, онда деформация серпімсіз немесе пластикалық деп аталады. Бір-біріне қатысты қозғалатын денелердің арасында, немесе бір ғана денелердің бөлшектерінің арасында пайда болатын, және әр қашан қозғалысқа қарама-қарсы бағытталған күшті үйкеліс күші деп атайды. Үйкеліс күші табиғаты жағынан электромагниттік күштерге жатады. Қатты дененің арасында пайда болатын үйкеліс күшінің сыртқы үйкеліс күші деп атайды. Ал бір дененің бөлшектерінің арасында болатын үйкеліс күші ішкі үйкеліс күші деп атайды. Егер бір-біріне қатысты қозғалатын қатты денелер арасында сұйық қабаты болса, мұндай үйкеліс күші сұйық үйкеліс күші, ал сұйық қабаты болмаса, құрғақ үйкеліс күші деп аталады. Құрғақ үйкеліс күші сырғанау және домалау үйкеліс күштері болып екіге бөлінеді. Қозғалмай тұрған денелердің арасында пайда болатын денелердің күшін тыныштық үйкеліс күші деп атайды. Жалпы үйкеліс күші F көбейтілген N-ге тең болады, яғни N деп отырғанымыз дененің түсіретін нормал қысым күші, немесе оны кейде реакция күші деп атаймыз. Ал F үйкеліс коэффициенті. Бұл денелердің тегіне және беттерінің тегістігіне тәуелді болады. Ал қатты денелердің сұйықтар мен газдарда қозғалғанда пайда болатын және дененің қозғалысына қарсы бағытталатын күшті кедергі күші деп атайды. Кедергі күші денелердің пішініне және бетінің тегістігіне және ортаның тегіне тәуелді болады. Егер дене аз жылдамдықпен қозғалатын болса, онда кедергі күш дененің жылдамдығына тура пропорционал болады. Ал егер дене өте үлкен жылдамдықпен қозғалатын болса, онда кедергі күш жылдамдықтың квадратына тура пропорционал болады. Егер материалдық нүкте бір мезгілде бірнеше күштер F1, F2, Fn әсер ететін болса, оларды бір күшпен алмастыруға болады және оны қорытқы күш деп атайды. Яғни F денеге әсер ететін барлық күштердің қосындысына тең болады. Осы қорытқы күштің тікбұрышты декарттық координаталар жүйесі осьтеріне проекциялары барлық күштердің сәйкес проекцияларының алгебралық қосындысына тең. Яғни бізде 3 осьтегі fx, fy, fz үштегі қорытқы күштердің теңдеулері жазылған. Басқа денелермен өзара әсерлесу болмағанда, дененің өзінің жылдамдығын сақтау қасиеті инерттілік деп аталады. Ілгерілемелі қозғалыс кезінде материалдық нүктенің не дененің инерттілігінің өлшеуіші болып саналатын физикалық шама инерттік масса деп аталады. Масса дененің тағы бір қасиетін бүкіл әлемдік тартылыс заңына сәйкес басқа денелермен өзара әсерлесу қабілетін сипаттайды. Бұл жағдайларды масса гравитация өлшеуіші не тартылыс өлшеуіші болады да гравитациялық масса деп аталады. Ал қазіргі таңда физикада инертті және гравитациялық массалардың тең екендігі өте жоғары дәрежедегі дәлдікпен тағайындалған. Енді Ньютон механикасына келетін болса, сонымен дене массасы оның қозғалыс жылдамдығына тәуелді емес. Сонымен қатар дене массасы оны құрап тұрған барлық бөлшектердің массаларының қосындысына тең. Дененің берілген жиынтығы үшін массаның сақталу заңы орындалады. Денелер жүйесінде жүретін барлық процестерде оның массасы өзгермей қалады деп есептейді. Динамика механиканың негізгі бөлімі болып саналады. Оның негізінде 1687 жылы ашылған Ньютонның үш заңы жатыр. Енді Ньютонның бірінші заңына келетін болса, кез келген материалдық нүкте тыныштық не бір қалыпты қозғалыс күйін басқа денелер тарапынан болған әсер сол күйді өзгертуге мәжбүр еткенге дейін сақтайды. Дененің тыныштық не бір қалыпты түзусіпті қозғалыс күйін сақтауға тырысуы инерттілік деп аталады. Сондықтан Ньютонның бірінші заңы инерция заңы деп аталады. Механикалық қозғалыс салыстырмалы, оның сипаты санақ жүйесіне тәуелді болады.
Ньютонның бірінші заңы кез келгені санақ жүйелерінде орындала бермейді. Ол орындалатын санақ жүйелі инерциялық санақ жүйелері деп аталады. Инерциялық санақ жүйесі болып, онымен салыстырғанда сыртқа әсер болмағанда, материалдық нүкте не тыныштықта, не бір қалыпты және түзу сызықты қозғалатын санақ жүйесі саналады. Ньютонның бірінші заңы инерциялық санақ жүйелерінің болуын тағайындайды. Ал Ньютонның екінші заңы ілгерілемелі қозғалыс динамикасының негізгі заңы, материалдық нүктенің механикалық қозғалысының оған түсірілген күштің әсерінен қалай өзгеретіндігін көрсетеді. Егер бір денеге әртүрлі күштердің әсерін қарастырса, дененің алатын үдеуі түсірілген күштердің тең әсерлі күшіне тура пропорционал екенін көруге болады. Яғни, масса тұрақты болған жағдайда үдеу тең әсерлі күшке тура пропорционал болады. Бір күштің әсеріне массалары әртүрлі денелердің алатын үдеуі де түрліше болады. Егер күш тұрақты болатын болса, онда үдеу массаға кері пропорционал болады. Бұл бірінші және екінші теңдеулерді пайдалана, және күш пен үдеудің векторлық шамалар екендігін ескеретін болса, онда А үдеу К көбейтілген F бөлінген M-ге тең деп жазуымызға болады. Бұл үшінші теңдеу Ньютонның екінші заңын өрнектейді. Яғни материалдық нүктенің алатын үдеуі оны тудыратын күшке тура пропорционал, және онымен бағыты жағынан дәл келеді, және материалдық нүктенің массасына кері пропорционал болады. Ал С жүйесінде пропорционалдық коэффициент К бірге тең болады. Онда А F-тің M-ге қатынасына тең. Немесе F тең MA деп те жазаламыз. Бұдан А үдеудің жылдамдықтың уақыт бойынша туынды екенін ескеретін болса, онда M DV по DT деп жазуға болады. M масса тұрақты болғандықтан ол дифференциалдың ішіне кірсе ешқандай өзгермейді. Олай болса, 4-ші теңдеуді 5-ші теңдеу түрінде жазуға болады. Бұл жердегі MV-ні P-ға тең деп аламыз. Және бұл P векторлық шамасы материалдық нүктенің импульсі деп аталады. Немесе оны кейде қозғалыс мөлшері деп те атайды. Егер алдына 5-ке қоятын болсақ, онда келесі теңдікті алуға болады. Яғни F DP по DT-ға тең. Яғни импульстің уақыт бойынша туындысына тең болады. Бұл 7-ші өрнек Ньютонның екінші заңының анағұрлым жалпы анықтамасы. Материалдық нүктенің импульсінің өзгеру жылдамдығы оған әсер ететін күшке тең. Бұл өрнек нүктенің қозғалыс теңдеуі деп аталады. С жүйесіндегі күштің өлшем бірлігі Ньютон. Бір Ньютон 1 килограмм көбейтілген метр секунд квадратқа тең болады. Ньютонның екінші заңы тек инерциялық санақ жүйесінде ғана дұрыс. Ньютонның бірінші заңын екіншісінен алуға болады. Шынында да күштердің тең әсерлі күші 0-ге тең болғанда, яғни денеге басқа денелер тарапынан күш әсер етпегенде, үдеу 0-ге тең. Алайда Ньютонның бірінші заңы жеке заң болып қарастырылады. Екінші заңның салдары емес. Өйткені ол 7-ші теңде орындалатын инерциялық санақ жүйесі болатындығын дәлелдейді. Егер материалдық нүктеге бір мезгілде бірнеше күш әсер етсе, олардың әрқайсысы нүктеге басқа күштер болмаған жағдайдағыдай үдеу береді. Бұл күш әсерінің тәуелсіздік заңы деп аталады. Ал Ньютонның үшінші заңына келетін болса, екі материалдық нүктенің инерциялық санақ жүйесіндегі өзара әсері модуль жағынан тең және қарама-қарсы бағытталған. Яғни мұндағы FIK, FKI деп отырғанымыз, инші және қашыншы күшке келесі күш тарапынан әсерді сипаттайтын күштер. Қозғалыстағы релятивистік бөлшектің массасы олардың жылдамдығына байланысты. Яғни M тең M0 бөлінген түбір астында 1 минус V квадрат бөлінген C квадратқа тең болады. Мұндағы M0 бөлшектің тыныштықтағы массасы,
яғни бөлшек салыстырғанда тыныштықта болатын инерциялық жүйеде өлшенген масса. Ал C вакуумдағы жарық жылдамдығы. Ал M деп отырғанымыз бөлшек салыстырғанда жылдамдықпен қозғалатын санақ жүйесіндегі оның массасы. Ньютон динамикасының негізгі заңын жазатын болсақ, F D mv квадратқа тең. Лоренц түрлендіруіне қатысты инвариантты болып шығады. Егер оң жағында релятивистік импульстің уақыт бойынша туындысы тұрса, материалдық нүктенің релятивистік динамикасының негізгі теңдеуі келесі түрге түрленеді. Яғни біз M-нің орнына 8-ші теңдеуді қойдық. Сонда 10-ші теңдеу пайда болады, немесе 11 екеуінің мағынасы бірдей. Ал мұндағы P тең MV деп отырғанымыз, M-нің орнына 8-ші теңдеуді қоятын болсақ, 11-ші теңдеу пайда болады, және бұл теңдеу материалдық нүктенің релятивистік импульсының формуласын береді. Үшінші теңдеудің түрі Ньютон механикасының негізгі теңдеуімен дәл келеді. Алайда оның физикалық мағынасы басқа. Оң жағында 4-ші формуламен анықталатын релятивистік импульстің уақыт бойынша туындысы тұр. Демек, екінші теңдеу Лоренц түрлендіруіне қатысты инвариантты және Эйнштейннің салыстырмалық принципін қанағаттандырады. Салыстырмалық теориясы бойынша кеңістік пен уақыт жөнінде жаңа көзқарас болды. Кеңістік уақыт қатыстары Галилей Ньютонның механикасының ұйғарымдарындағыдай абсолют шамалар емес. Демек, абсолют кеңістік және уақыт жөніндегі түсініктер негізсіз. Сонымен бірге екі оқиға арасындағы интервалдың инварианттығы кеңістік пен уақыттың өзара бір-бірімен органикалық байланыста екені, материяның өмір сүруінің біртұтас формасы кеңістік уақытты құрайтынының айғағы болып саналады. Салыстырмалық теориясының әрі қарай дамуы берілген облыстағы кеңістіктік уақыт қасиеттері оларға әсер ететін тартылыс өрісі мен анықталатынын көрсетті. Космостық масштабтарға өткенде уақыт кеңістік геометриясы эвклидтік болмайды. Яғни кеңістік уақыт облысының өлшемдеріне тәуелді болмайды. Осы облыстардағы масса концентрациясына және оның жылдамдығына тәуелді. Облыстан облысқа өзгеріп отырады. Кеңістік және уақыт материядан тыс және одан тәуелсіз өмір сүре алмайды. Енді бүгінгі дәрістің бекіту сұрақтарына келетін болсақ, динамика нені зерттейді? Екінші сұрақ, қандай санақ жүйесі инерциялық санақ жүйесі деп аталады? Үшінші сұрақ, Ньютонның бірінші заңы, екінші заңының салдары болып табылады ма? Неліктен? Төртінші сұрақ, қозғалыстың динамикалық сипаттамаларына анықтама беріңіздер. Бесінші сұрақ, релятивистік динамиканың негізгі заңының түрі қандай? Оның Ньютон механикасының негізгі заңына айырмашылығы қандай? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.